болсын, шомасын, күш шомасын. Ладно, bir корзина болса хорошо. Мен и так bir корзина алып кеттім. Қалғандарын таратып бердім. Мына жақта сылтау сияқты бәрі. Мына жақта енді көп қатысушылар түсінбеймін да, енді қазіргі таныстығынан бұл қыздың сендер не нәрсе шығарамай жатсыңдар аузынан. Біз таныстықта кезде Балауса ханым дәл осылай айтып отқан қатысушылар Нунида сезімі, Нунида сияқты деген сияқты адамдар дәл біз отқан кезде сенде Нуниға еш нәрсе жоқ, сен пайдаланып кетеді, сен бүйтіп кетеді деп айтқан адамдардың қатарынан етінді. Қазір бірақ енді таныстықтар басталды, енді мені тыға берудің қажеті жоқ бұл жақ. Жақсы таныстық болсын, болды. Жоқ, онда сен неге бір бағанадан бері мысалға сен Перизаттың сөзін сөйлеп жатсың, Айжан қатты сөйлесе де сөйлеме деп, сен әлі шырылдап жатсың, сен әлі ұмытқан жоқсың. Жібересің ба, бір жолы жіберген дұрыс сияқты. Жандос ортада. Бұл сыйлықтар Перизатқа кереметтей. Бұл тотығыс, я? Бұл комнатаға сият Нұржан енді. Осы жолы асырай алмадым деп кетпесе болды енді, ұнамады деп ше. Перизат ұнады ма? Рахмет үлкен, я ұнады. Бірінші рет алып жатырмын мұндай подарка. Спасибо большое. Вместе будем ухаживать. Болды. Сен оған жүрсен болды. Жәнібекке жауап береді кетеші. Біраз айта кетсем, Жәнібекке жаңа Ғалымжан сыйлық беріп жатыр, қыз қабылдамады, үйіне апармады деген сөздер болып отыр ғой. Негізі мен кімге де сыйлық берсем, кім болсын, үйдегілер анам болсын, мен главное берем, ол кісі қуанса, мен де қуанам да. Главное бұл қызға ұнады. Егер айтып қойдым, ұнатты бе? Ладно. Главное ұнаған екен, мен де қуанам негізі. Ары қарай өзі біледі енді. Жарайды, басқа адамдар қуантықсы келді ғой енді. Жарайды, ол үйде бәрі құр тұрады дегендей. Жарайды. Сен өзіңді қуанып қалдың ғой, баша қыздарға бергеніңіз үшін. Басқа да адамдарда бұлай жүр екен, соны таратқаннан ол кісілер де қуанып қалды, мен де қуанып қалдым, бұл да қуанып қалды дегендей ғой. Ғалымжан амал жоқ қуанады ғой, сен қуанғаннан кейін бұл қуанады ғой, не дейді? Жәнібек сондай шығарсыз, может, мен ондай емес. Балауса ханым, мен Жәнібек ағамыз енді не үшін шырылдап жатсың, не үшін бүйтіп жатсың, не үшін қорғап жатсың деп жатыр ғой. Мен ондай артынан әңгіме айтып, таныстық тоқтаса, бетіне басып сен мынандайсың, сен жаман адамсың дейтін адамдардың қатарынан емеспін, Балауса. Мен потому что таныстықта болған адам, мен болашақта қорғаймын да, қорғай да берем. Жақсы. Таныстық жалғаса ма? Әрине жалғасады. Жалғасады? Жалғасады, әрине. Жақсы, сыйлығыңыз өте ерекше болды, әдемі болды. Ал жайғаса қойыңыздар. Енді, құрметті көрермен, біз әрі қарай жалғастырамыз. Бәлкім біздің көрермендеріміз сағынып та үлгерген шығар. Енді бәрібірде жас отбасылардың өмірінде, жақында ғана шаңырақ көтерген жұптарымыздың өмірінде не жаңалық болып жатыр, қандай қызық болып жатыр деген ой болған шығар. Сондықтан да біз ортаға Алишер мен Аягөзді шақырамыз. Келіңіздер. Қош келдіңіздер. Сәлем салыңыздар. Қош келдіңіз, Аягөз. Көп рахмет, Алишер. Рахмет. Бұл кімге? Бұл Гаухар ханымға. Құр қол келмей, көңілдеріңізге көп алғыс. Біз өздеріңізді көргенімізге қуанып жатырмыз. Аягөзге қандай жарасып тұр, ақ орамал. Ал қалайсыздар, Алишер? Өзіңіз бастаңыз. Ассалаумағалейкум баршаңызға, құрметті қосылай көрермендері, қатысушылар, Сұлтан Бенд. Қалайсыздар, амансыздар ма? Бәрі жақсы, шүкір Аллаға. Сіздерді көріп тіптен қуанып жатырмыз. Мен сізді көріп вообще қуанып отырмын. Қалайсыздар? Бәрі жақсы, Аягөз. Қайырлы күн баршаңызға, Сұлтан Бенд, қатысушылар, Балауса ханым, оператор ағалар. Сағынып қалыппыз енді, кәдімгідей қобалжу да бар, қатысушыларды да қатты сағындым деген сияқты атмосфера вообще мүлде қатты сағындым десем де болады. Балауса ханым өте керемет бізде барлығы. Рахмет қонақ қылып шақырғандарыңызға. Күшті екен негізі. Бұрында мына жерде отырған кезде осы жерге келетін еді ғой, Эдуард Айбектер сол кезде қызығып қарайтын едік, Алишер екеуміз. Қаншама рет айтатын едіңіздер, бізде осылай келіп жатсақ, өзіміздің жақсы жаңалығымызды айтып жатсақ, одан кейін отбасылық өміріміз жайлы айтып, сіздерді қуантып жатсақ, көрерменді, өзімізді дегендей, ал сол бір армандарыңызға жеткен сияқтысыздар. Осылай армандар орындалады. Отбасылық өмір қалай болып жатыр? Отбасылық өмір күшті. Негізі андай, мен бұрыннан армандайтын едім, ондай дүниелер жаңа айтқандай. Күшті негізі, кайф. Просто андай, бірақ мен де осы уақытқа дейін мен жалғыз тұрып үйреніп қалғам ондай. Сәл үйрене алмай жүрмін енді. Таңертең ұйқыдан тұрған сайын шошып кете беремін кішкене ше бүйтіп. А так бәрі жақсы, күшті.
бірақ андай тойдан кейін мен сразу жұмысқа шығып кеткенім бар. Күнде жұмысқа кетіп қалып жатырмын да, сонымен кішкене андай вайбты сезіне алмай жатырмын. Енді той керемет болды. Біз құрметті көрермен осы эфирдегі тойдан бөлек өмірде жасаған үлкен әулеттеріне, туған туысқандарына барлығына арналған тойда болған едік. Барлығы өте керемет өтті. Шынымен де сіздер үшін қатты қуандық. Жақындарымызды да барлығын көріп, сондай бір жылы жүзді өте жақсы адамдар екенін көрдік, қатты қуандық. Енді оңай емес қой, той өткізу деген, оның үстіне өздеріңіз екі жақтан біршама жүгіріс болған сияқты. Кішкентай қыз жігіт емессіздер, сондықтан көп міндет өздеріңіздің мойындарыңызда болған сияқты. Жүгірістің көгесі болды ғой құрсын. Негізі оңай емес екен, енді жалпы мына енді тамада жігіттер түсінеді ғой. Біз енді барамыз, қайтамыз, түсінбейміз. Бірақ өзім той жасағаннан кейін түсіндім да, ойбай, негізі қиын екен ол нәрсе. Жаңа әшейін бір список жазудың өзі проблема екен ғой негізі. Мен сол той күні мысалы мен ұйықтамай бардым. Вообще ұйықтаған жоқ. 2 күн ұйықтамай тойға бардым ғой негізі. Құдалықтан басталып, мына тәтенің көйлек Шымкенттен заказ берген, оны алып та күтіп алдым таңғы. В общем, сондай жұмыстар көп болды негізі. Қызығы шыжығы көп болған сияқты, шақырылмаған кісілер де болған сияқты ішінде. Біраз дау болды енді осы жерде. Шақырылмаған қонақтар келіп алып. Енді негізі айтатын нәрсе көп Алишер. Бізде дәл қазір жарнамадан кейін жалғастырамыз, тыңдаймыз сіздерді. Мен ондайға жоқпын ғой, мен өзім не қыласыңдар оны. Қош келдіңдер досым, айналайын. Негізі айтатын еді ғой, өзіңнің маусымдастарың өзіңмен бірге отқан адамдар бәрібір ыстық көрінеді деп ше. Екеуі мен үшін ыстық болып көрініп отыр. Енді Әлшерді айтып жатыр ғой, еңбекқор деп. Бұл шынымен еңбекқор балауса ханым. Өзінің той күні той алып тастаған ғой бұл. Ұмытып кеткен ғой өзінің тойы болатын. Еще ол тойды обедке дейін ұрып кешке өзінің тойыма барам деп сөйлесіп көрмекші болған ғой бұл. Болмаған екен, амал жоқ, сол тойды отказ беріп өзінің тойына барғанда негізі таза еңбекқор. Әлшер, сенің бір сөзің бар еді ғой, әйел іздеп шаршағанша, қандай сол сөзіңді айтып берші? Сол сөзді қатты естігім келеді өзің аузыңнан. Так, қалай айтсам, ұмытып қалыппын мен бар ғой, қартайып қалыппын ғой, жай үйленбей жатып, миым ашып қалыппын. Өмір бақи, сіз айтқан едіңіз, иә, қазір таңдап жүріп шаршайын. Мен бірнеше қызды таңдап көрейін, нағыз өз адамымды тауып алайын. Кейін өмір бақи шаршамайтын болады. Мен қазір жар іздеп шаршайын лучше, чтоб ертең өмір бақи демалу үшін деп айтқам, иә. Міне, осы сөзді қазір мен сөздік қорыма кәдімгідей қосып алдым ше. Басында миымда осы сөз жүретін болды. Әлшер Асылбай деп жазылып тұрады астында ше. Пір қып ұстап жүрмін осы кісіні қазір. Бақытты болыңдаршы, айналайын. Жандарым, қуанып отырмын. Сендердің жолдарыңды бізге берсінші. Отыра бермей ертерек үйленіп кетейікші. Болды. Біртүрлі болып жүрмін соңғы кезде. Мықты болсын сізге. Иә, Аделя? Я енді қош келдіңдер. Негізі екеуін қатты жақсы көрем. Аягөзге енді сұрақ қойғым келіп отыр да. Негізі бұдан үйленбей тұрып, бір-бірлеріңді мақтап, еркелетіп жүрдіңдер да. Енді үйленгеннен кейін бір-бірлеріңді солай қарым-қатынас жасайсыңдар ма? Еркелетіп дегенде, жылы сөздеріңді айтып. Я енді жаңағы күнде таңертең тұрған кезде еркелетіп оятады. Кейде даже болады маған бірдеңке істеп қояды, мен оянғанша деген сияқты ғой. Сондай да жаным деп. Жоқ енді ол Балауса ханым үй шаруасына көмектесу жағынан енді вообще сөз жоқ. Негізі бұрында айтатын еді ғой. Аягөз, сөзіңізді бөлейін, иә, тағы да айтарыңыз көп сияқты. Бізде дәл қазір жарнамадан кейін жалғастырамыз. Тағы да не айтады? Кімге қарай қадам жасамақ? Сәлден кейін осылайық жобасында. Құрметті көрермен, жарнамадан оралдық. Ортада Нұржан, бірақ Нұржан сіз қазір тыңдаймыз. Оған дейін біз белгіні көріп алайық. Сандуғаштың қолында. Сандуғаш? Тұйық. Тұйық, неге ешкім келмей жатыр екен сүйіп. Жақсы, үміткерлер, жігіттер, тыңдап қойыңыздар, естіп қойыңыздар. Біздің Сандуғаш есімді аруымыз бар. Үміткер ретінде келіңіздер. Ғалымжан айтар. Балауса ханым, бағана қолдаушылардың жіберген хаты бір өлеңі бар еді, соны оқып кетсем, оқымай қалып кеткен еді. Иә.
жігіттердің сұлтаны деген жете бер аңсап күткен тілегіңе, қалаудай дақ түспесін жүрегіңе, отанның ел жұрттың мақтаны бол, алды бол қатарыңнан бұл өмірде деп қолдау жіберді. Енді алда қосай Ханзадасы келе жатыр ғой. Қош сол қазірден қолдау беріп жатыр ма деген үміттемін. Рахмет сіздерге үлкен айтады. Жақсы. Қосылай Ханзадасына лайық деп қолдап жатқан жандар бар екен. Ернар күліп жатыр. Ернар, не айтайын деп отырсыз? Мен бақыттан күліп жайнап отырмын. Иә, болсақан. Оған дейін ойлауға мүмкіндік болып жатқан жоқ әзірге дейсіз. Әзірге. Бірақ енді Ханзаданы Ғалымжан алса да бәрібір де ойлап отырсыз ба? Жоқ, енді ол жақта аламанға бәйгесімен кірген әрбір ер азамат жеңісті қанжығалауға дәмелі ғой негізі. Сол бір аламанда жақсы бір алшысынан түсет деген ниетіміз бар, енді орасан зор. Ол жақта енді сен тұр, мен атайын ғой жігіттердің барлығы. Бірақ әрбір еркек өзіне бір жеңіс қалайды деп ойлаймын, сондықтан бізде бармыз. Бірақ енді Балауса ханым нағыз Ханзада болуға лайық, ол менің ер азаматым Ернар деп ойлаймын. Жақсы. Көре жатармыз, уақыт көрсетер. Енді біздің қолдаушыларымыз, көрермендеріміз бастап кеткен екен, қолдауларын көрсетіп, жақсы дейміз, сәттілік тілейміз. Енді, Нұржан, өзіңізден бастайық. Не болып жатыр? Тыңдайық өзіңізді. Біріншіден Мінезіңіз өзгеріп жүрме? Ернар бауырымнан кешірім сұраймын, осындай керемет қуанышын шырқын бұзып жібергенім үшін. Мен негізі ешкім өзінің таңдауын бөтен бір еркекпен билетіп қойып қарап тұрмайды деп ойлаймын. Мен эмоциям шығып кетті баласаған. Енді басынан аяқ түсіндіріп берейін, осы жерде бәріміз қуанып әдемі тұрдық, вальс болып жатыр екен, сөйтіп биге шақырған екен. Менің таңдауым болған адамды мен белінен ұстатып билет қойғым келмеді, эмоциям бар, қызғанышым бар. Мен бардым, мен қолына сүйреп бір жол қылайын деген ойда болған жоқ. Ол жерде былай мына жаққа тұр, менің орныма барып отыр, мен бұл жерге өзім отырамын дедім. Сол кезде аяққа шалынып кетті. Ана жерде кім Шерханың отыр, сол Шерханның аяғына шалынып кетті да. Содан кейін бір дұрыс емес көрініп қалды. Ол үшін кешірім сұраймын. Ақеркенің өзінен де, көріп жатқан көрермендерден де кешірім сұраймын. Негізі ондай ойым болған жоқ. Мен ол жердегі бар ойым Абылай ханның жанында тұрғызбау, Абылай ханмен бірге вальс билетпеу болды. Шыны керек. Енді сіз айтып жатсыз ғой, менің таңдауым деп. Ал бірақ бұл Ақеркенің таңдауы ғой қазір. Жоқ, енді мен айттым ғой. Мен іште де болса да, сыртта да болса мен күресем дедім. Мен ол нәрсені іште көргім келмеді, мен күресім жалғастырып жатым. Болды. Енді көптеген жігіттер түсінбеуі мүмкін, мына жерде Абылай да түсінбеуі мүмкін. Енді Абылай кейін жұп болып, қайтып енді тағдыр ғой енді. Болмашы жағдайларға бала айырылысып кетіп, басқа біреумен танысып, сол жерде билеп отқан көрсе, Абылай да еркектің намысы болса, ол жерде ол жігітпен билет қоймайды деп ойлаймын мен өзім. Енді мына жерде жігіттер түсінбеуі мүмкін, енді таныстықта болып жатыр, мен енді жұптыққа дейін барғам, алдың маусымнан бері келе жатқан, ондай нәрселерге мен жол бере алмаймын Балаусахан. Балаусахан, осы жерде Абылай айтшы, айтып жіберейінші. Енді Нұржанмен былай да сыртта да өмірде де доспыз ғой енді. Дос болсақ та айта кеткенге отыр, мына жерде өте еркекке тән емес нәрсе жасадың да сен. Оны өзінде түсініп отырсың сен. Сендер үшін сыртта да іште де күресемін деп жатсыңдар. Осы жерде өздерін тоқтатқан боласыңдар, осы жерде жылап сықтап, осы жерде екі жаққа кеттіңдер екеуін. Енді Ақерке өзі таңдау жасағаннан кейін қабылдады, жауабын айтты, иә деп. Енді ол жерде Абылай да лайықты деп айта аламын. Вальске шақыруға билеп атқан кезде Дұрыс айтасың. Бірақ мынандай сөз бар. Қыз сүйген қалады, жігіт сүйген алады деген сөз бар, Тимур. Мен де ұмытқым келді. Мен де айырылыстық. Екеуміздің мінездеріміздің келіспеуімен айырылыстық, бірақ мен жібере алмайды екем. Ол да жібере алмайды. Мен қазір бір Абылайға бір керемет құштарлықпен мен Абылаймен танысып отыр деп ойламаймын ол қызды. Тек маған деген бір ерексу, маған бір мен де көрсете аламын осындай нәрсені деген оймен ғана, бірақ атак Ақеркенің ойы жүрегі менде екеніне мен сенем. Мен жүрегім сенеді ол нәрселерге. Сеніммен ғой Нұржан. Бірақтан жасап отқан дүниелерің барлығы толықтай қате да. Мына жерде үміткер күтем дедіңдер, бір шықтыңдар, біресе үміткер күтпейм дедіңдер. Ақерке мына жерде әп-әдем таныстық бастап отыр. Жараспайтын да болашағы да жоқ екен белгілі дүниеде. Бірақтан болашағы Ақеркенің сенімен де жоқ та. Не үшін? Себебі болашағын ойламайтын ер азамат маған керек емес, болашақта өзгермейтін азамат маған керек емес деген адам сен керек етеді деп ойламайды екен. Жоқ, жарайды, керек етеді деп ойламайды екенсің, бірақ жігіттер мен не айттым? Осы алдында да шыққан кезде айттым. Мен ойладым, мен өз-өзімді алдадым. Мен
ұмытқым келді, мен үміткер қабылдаймын дедім, мен үміткер қабылдауға 100% дайынмын дедім, бірақ мен үміткер қабылдауға дайын емес екенмін. Мен Ақеркені ұмыта алмадым. Мен үміткер енді қабылдамаймын, мен Ақерке үшін күресем деген әңгімені айттым. Енді сұрақ. Болашақ бар деп үміттенесің ба Ақерке екеуіңнен? Болашақ бар. Нақты 100% болашақ бар. Енді сүйемдеп жатсың ғой Нұржан? Не өзгергенде мен өзімнің қате істеп жүргендерін түсіндім. Ақеркені бір енді жақсы сөз бар. Жаныңдағы нәрсенің қадірін білу үшін оны бір рет жоғалтып көру керек. Мен екінші рет жоғалттым, үшінші рет жоғалтпауға тырысамын. Негізі Балауса ханым, ғашық адам сүйген үшін бола алмайды, жазалы дейді ғой. Бұл Нұржан өзінің істеп жатқан тірлігіне вообще жазалы емес. Істеп жатқан тірлік өте дұрыс. Өйткені бұл Абылайханмен билеткізбей, сүйген үшін күресіп, сол дүниені жасай алды өйткені. Енді сүйгені... Мен ол жерде Нұржан толықтай қолдап кетелім. Сүре қалап тұрған соң, ол дүниені істеді. Балсан, енді сүйгені басқа адамды таңдап тұр ғой, негізі. Нұржан сүйем деп жатсың, бірақ Абылай да сүйеді ғой оны. Онда әрекет. Жоқ, енді Жәке қарашы. Нұреке, сен сыртта да айттық, Бекзат Жәке қарашы енді. Тыңдалашы. Нұржан, жанымыз ашып айтып жатыр, Нұреке. Сен бізді қасымызда жей жүресің ғой. Болды, Нұржан, қойшы, доғаршы дедік қой. Сендер бастарың піспейді. Негізі таңдайтын кезде бұндай таныстық қоймайтын еді. Бұлар таныстықта болғаннан кейін... Жәке, жығылған үстіне жодырық болмашы, Жәке. Көріп атсың, онсыз да қанша адам әңгіме айтып жатыр. Бірден бір қолдау болатын адам сенсің ше. Келдің да не айтып жатсың мына жерде? Менмін ғой, бірақ Нұржан біз сырттан көріп айтып тұрмыз ғой, досым. Ол керек емес сияқты бұл нәрсе. Бұл сен жібергені дұрыс. Сендер бір-бірінің сезімдерімен бір ойнап жүрсіңдер. Одан сонымен күресіп... Сезім деген ақылға бағынбайды, Жәнібек. Сен ғашық болып көрмеген шығарсың осы жасыңа дейін. Мен ғашық болып қалдым, не істеймін мен? Жоқ, мына жерде Балауса ханым, мен айта салайыншы бір. Айгүл, қазір мен осы жерде Балауса айтып отыр ғой, Нұржан, жақсы көріп қалдым, жүрекке әмір жүрмейді деген сияқты. Неге осы жігіттердің обязательно басқа жігіт пайда болған кезде жүректеріне әмір жүрмейтіндері естеріне түсіп қалады? Оған дейін сендерге не мешайт етеді, мен түсінбеймін. Қасында қызды қадірлеп жүруге не жетпейді? Қолда барда алтын қадір жоқ. Мен Ақеркеге таңғалдым, Балауса ханым. Неге қызда былай жігітті итеріп, жоқ, сен мен жігітім емессің, мен мына жігіттің қасында отырмын ба, сен араласпа деген сияқты, неге сенде ондай эмоция жоқ, өзіңді ұстап, мен барып жігіттің қасына отырайын, мен осымен таныстықтамын деген сияқты нәрсе жоқ та. Нұржан мияқа отыр деді, келіп отырды, үндеген де жоқ даже. Тұрып кетіп қалуға тоже болатын вариант болды. Негізі қосыла кетейінші Айгүлге. Мұндай енді не көреміз? Мен бастапқыда пікір айтқан болатынмын Нұржанға. Сен мына түріңмен нервін өп, шашыңа қарып қартайып кетесің деп. Түріңді қара енді. Бастағы келген түріңді қара, қазіргі түріңді қара. Уже саған бар ғой, күліп те айтатын жағдайға жеттік қой. Ақеркенің отырысы мынау. Абылай биге шақырса бара салады. Нұржан былай тартса, былай бара салады. Айгүл өте орынды айтып отыр. Просто бұл жерде қыздан стоп жоқ та, екі жаққа да ше. Не мынаны деп айта алмай отыр. Бұл жерде Нұржанның кінәсі емес, барлығы осы бір Ақеркенің кінәсі деп ойлаймын. Ал Ақерке, Абылайхан сілтеп маған сөйлеме. Қазір мен сөйлейтін болсам, мына жерде сен басын кесе түсіндің ба? Мен түсінбеймін да. Мыналарда не болды? Шыққан не мінез деймін да бұларда ше. Жалпы айтып отқан өтірік па? Ақерке, сізді тыңдайын деп жатырмыз. Балауса ханым, мына жерде шынымен де енді біз вообще билейін деп жатқан жоқ едік. Енді Аделя мен Ернар ортада билеп жатты ғой. Просто енді сондай Абылай бірнеше рет айтты, билейік деп. Мен айттым, бір рет айттым, мына жерде ешкім билеп жатқан жоқ. Неге біз мешать етеміз? Енді ортада Аделя мен Ернар ғой деген сияқты. Қоймады билейік деп. Сосын тұра бастағанда мына жерде енді мен Нұржан мүмкін түсінетін шығармын сен ішіндегі сезімді, бірақ мына жерде шынымен де олай күресудің қажеті жоқ. Мені олай жұлқылап, тартып деген сияқты ондай күреспей-ақ қойшы, олай күресетін болса. Басқа да әдемі поступы көрсетуге болады ғой. Жарайды, мен кешірім сұраймын, ол үшін эмоция ғой енді. Эмоция деген нәрсе, ол мен өз адамды басқалармен көргім келмеді, сол үшін мен тез сенің беліңнен ұстап қоймау үшін тез әрекет істедім. Тез бардым жаныңа, одан кейін тез мынаяққа тұр дедім, аяғына шалынып қалдың, жұлқыған сияқты көрініп қалды. Мен ол жерде жұлқыдым деп ойламаймын. Жұлқыдым деп сен ойлап қалатын болсаң, сен үшін мен кешірім сұраймын сенен ол үшін. Абылайхан. Балауса ханым, мына жерде енді оғашқылық көріп отыр ғой, енді елде дұрыс түсінбей қалады дегендей. Ақеркенің бұл жерде действительно негізі айтты, билемей қойық, ешкім билеп жатқан жоқ деп. Мен настаивать еттім, билегім келді өзімнің таныстықтағы адаммен. Соң биледік, бірақ менің деген ер адамдық өзімнің қасиетім, мен бұл кісінің да белінен ұстау дегенім жоқ, ұстаған да жоқпын, өзі де отыр ғой, осы жерде камераларда бар дегендей. Ондай бұл кісімен біз таныстықтамыз. Андай бір не емес, Нұржан, сен бір қай жерінен ұстап билемекші болдың, сонда әшейін жанында тұра бермедің бе онда? Вальс деген ол белінен ұстайды, иығынан ұстайды, сондай би ол.
тоқта, сөйлеп болды ма? Мына жерде кездесуде бұл кісілердің жанында жүресіз бе, қашанға аңдып жүресіз? Балаусахан, мен айтайыншы осы жерде. Ұстап қоймасын деп жүресіз бе? Жоқ, енді Балаусахан, енді білмеймін, не шығарамай отыр меніңше, білмеймін, жан жақтан әйтеуір. Маған ұнамайды ол нәрселер, менің адамның жанында ондай нәрселер болған қаламаймын. Қандай сенің адамың, Нұржан, сенің адамың емес қой. Сен тоқта, осы жерде шапалақ ұрмай тұра тұрыңызшы, қазір айтамын. Қара, сен осының алдында бір таныстық жасадың, дұрыс па, Ақеркемен? Не істедің? Көзден кетсе, көңілден кетеді екендерінде жібердің, кеттің ғой болды өзіңде, ауылға кеттің, сонымен жүрдің. Қанша уақыттан кейін өшерде бастарын қосылғаннан кейін қайттан жылап, өшерде отырып, қайттан қосылып алдың. Енді сен қайтадан өшерде таныстығыңды тоқтаттың, сен тоқтаттың ғой өшерде, бұл кісі тоқтатқысы келген жоқ еді негізінде. Шынымен де өшерде куәгерлер бар ғой, енді келіп, бұл жерде бұл кісі таныстыққа, мен келдім үміткер ретінде осы кісіге ұсыныс жасадым, бұл кісі қабылдады, сен өз үміткеріңді қабылдап жатсың. Енді мына жерде бұл кісіні қызғанып, сен қайтадан сондай әрекет жасап жатсың, ертең тоқта қолың жетеді, қайттан сен осы таныстықты тоқтатасың сен. Не істейсің? До конца қызғанып өтем. Мен екеуіңнің араларыңа түсе беремін. Екеуің қосылмайсыңдар. Осы еркектік қылық деп ойлайсың ба? Еркектік қылық болмаса болмай ақ қойсын, мен махаббатым үшін күресемін. Осы жерде сен махаббатым үшін күресіп өтем, болды. Сен осы жерде шырладың ғой, үштікке түскенді құптамадың, дұрыс па? Енді келіп өзің үштікке емес, үштікке сен түсіп жатсың. Менің жанымда жатасың. Мен сезім бар екен білесің. Сен ортаға маған айтпай жүріп, жасырын адам болып сыйлық жібересің, сөз саласың. Сенікі еркектікке жата ма, менікі жата ма? Сөздеріңізді бөлейміз де дәл қазір жарнамадан кейін бұл мәселені нақты қалай шешімін табады, бірге білеміз. Кезекті рет шымылдық жабылмақ. Біреу үшін тосыннан болар хақ. Бейтаныс жаңа үміткер келді. Кімге қарай қадам жасамақ? Сәлден кейін осылайық жобасында. Құрметті көрермен, жарнамадан оралдық, Жандос ортада. Біз бірінші белгіні көріп алайық. Соңғы белгі Жанеркенің қолында. Қалжыңбас. Қалжыңбас емес, мылжыңбас. Кім? Нұржан. Жақсы, ашуына тимейік. Жандос, гүл кімге? Балауса ханым, бұл гүл шоқтары Айгүлге, қолдаушыларынан. Айгүлге дейді. Айгүл, келе қойыңыз, хаты бар екен әр жағында. Сіздің келгеніңізді естіп, көріп, бірден жіберген ғой. Менің жүрекшем Айгүлге дейді. Қалай жарқ етіп кірдіңіз, дәл осылай жарқырап жүріңіз. Сізді көргенде қуанышымды сөзбен жеткізе алмаймын. Сәттілік, сізді жақсы көремін. Қолдаушыларыңыз Айдонида дейді. Жаным, рахмет Айдони. Әдемі гүлдер, жайғаса қойыңыз. Тағы келесі сыйлықтар. Бұл сыйлық Нұрсұлтанға, қолдаушыларынан. Нұрсұлтанға, қолдаушыларынан. Здравствуйте, Нурсултан. Мне очень нравится, как вы умеете красиво любить и совершать по-настоящему мужественные поступки. Совсем скоро я приду к вам, ждите меня. А пока буду неизвестной девушкой из Астаны. Астанадан келем деп жатырмас сізге? Иә. Мәссаған, үміткер болса тездетіңіз. Асығып келіңіз дегім келеді. Жайғаса қойыңыз. Ал бұл сыйлық Айданаға, қолдаушыларынан. Айдана, келіңіз. Хаты бар ма екен? Құрметті Айдана, жобада әрдайым құлпырып, орынды пікірлеріңізбен көзге түсе беріңіз. Сізді жобадағы талантты қыз деп білеміз. Өзіңіз секілді талантты Нұрсұлтан ініңізге шабытпен қолдау көрсетіп жүріңіз. Қуанамыз ізгі тілекпен, Нунидің қолдаушылары дейді. Көп рахмет. Иә, жайғаса қойыңыз. Нұржан. Ал енді менің түсінгенім бойынша, негізі күлетін жағдай болып жатқан жоқ.
біз түсіне алмадық, не болды екен, неге бір осындай қадамдар жасалынып жатыр дегендей. Тағы да сұрақ қатысушылардың атынан жаңа ғана болды. Ақерке неге оған бір қарсылық көрсетпей, екі жігіт не істесе, оған да көніп жатыр. Себебі Ақеркенің де позициясы түсініксіз деп жатыр. Абылай енді өзінің әрекетін жасап жатыр, жүрегін жаулауға дегендей. Нақты сұрайын өзіңізден, сіз енді күресемін деп отырсыз. Және Ақеркенің өзі де айтып отыр, маған бұлай күрескен қажет емес дегендей. Сіз әрі қарай бәлкім басқаша күресуге дайынсыз ба? Күрестің түрлері көп қой. Бірінші күрес істеп көрдім, өтпей қалды. Енді басқа түрлермен айналысамыз енді. Балсыған, мына жерде мына көрініске мен вообще таңғалып отырған жоқпын, себебі енді барлығымыз көріп отырық, мына жерде безотказный подругалардың бірі ғой енді Ақерке деп. Өйткені жігітке стоп қоя алмайды, өзін сыйламайды деген сияқты да, өзін сыйлаған адам бірінші өзінің таныстықтағы адамын сыйлайды деп ойлаймын да. И сосын мына жерде Нұржан келіп билеме десе қоя салмай, ары қарай айту керек еді. Жоқ, мен билеймін, өйткені мен таныстықтамын деп. Ал бұл жерде енді Нұржанның былай уверенно істеп жатқаны, өйткені сыртта бұған Ақерке үміт беріп жүр деп ойлаймын да. Енді айтып қойған шығар мүмкін, мен сенімен бәрібір қосыламын деген сияқты ше. Егер де осы жерде Абылай болмағанда таныстықта, Ақерке бұның ойынына асылып, сол жерде бірге билеуден де тайынбайтын еді деп ойлаймын да. Сол үшін мына жерде екеуі келісіп алған сияқты да, типа роль ойнай тұрайық пока что, одан кейін түбінде қосыламыз деген сияқты. Айгүл. Я баласыған, мына жерде мен жаңа Нұржан бір сөзіне таңғалып кеттім ғой, орталарына түсе берем деп айтты да. Бірақтан сен не істеп түсіп жатсың? Сонда қара, сен жақсы көретін қызыңды басқа жігіттің қасында свиданияға бүкіл жақта бірге жүреді. Бірақ сен только екеуі осы жерде ғана қол ұстасып, белін ұстап қалған кезде ғана есіне түсе ма, сонда сен ортасына түсу керек екенін. Сыртта мен не істеп жатқанымды білесің ба сен? Жоқ, Нұржан, қалай деймін да, адам жақсы көреді бір қызды. Қалай оның басқа жігіттің қасында спокойно жүруіне бір повод беріп жүресің сен? Вот, сол мен де сыртта сол нәрселерді жасап жатырмын. Сен білмейсің, сен бүгін келдің. Мен барынша Абылайдың жанында болмауына мен әрекеттерімді жасап жатырмын. Жоқ, Нұржан, егерде қыз сенің уже сыртта жасап жатқан нәрсене довольны болса, ол мына жігіттің қасында әлі жүрмейтін еді, уже сенің қасында отыратын еді. Ол қыз әлі саған довольны емес. Енді сеніміне енді кіреміз ғой, уақытымен ғой. Сен сеніміне кіруіне алдыңғы сезоннан бастап уже уақыт болды. Енді одан кейін 2-3 рет тоқтап қалды ғой. Айгүл, сен де қанша рет тоқтап, қанша рет таныстың, бірден бір мен түсінетін адам сенсің. Нұржан айтып жатыр ғой, сыртта қадамдар болып жатыр деп. Қандай қадамдар? Ақерке? Сыртта қадамдар? Иә. Жазады, звондайды деген сияқтаны жол киноға шақырды, бірақ мен шыққан жоқпын. Хабарласса қоңырауды алып сөйлесесіздер ме? Балауса ханым, ол жерде андай әңгімелесі болмайды. Бір сүйем, кем деген сияқты. Көбінесе Абылай туралы сұрайды, шықтым ба деген сияқты әңгімелер. И негізі пайдаланып айта салайыншы Нұржанға. Нұржан, мен де сені қазір түсініп тұрған жоқпын. И айтқым келгені, мен Абылаймен билеймін ба, билемеймін ба. Негізі шынымен де менің таныстықтағы адамым ғой. Мен билесем де маған жарасады ол нәрсе. Ол жерге сенің араласқан, дәл осылай араласқаны да маған ұнамайды. Абылайхан. Мына жерде халықта дұрыс түсінбей қалып жатыр ғой, бұрмалап жатыр да, өйткені мәселені. Бұл жерде үштікке мен түскен жоқпын. Бұл жерде арақатынас тоқтаған арақатынасқа мен бірінші уақыт өткеннен кейін бұл кісіге бірінші апта солай сыйлықтарын берген кезде бұл кісі қайда қалды деймін да, сол кезде неге әрекетін жасамады? Жоқ енді. Бір минут мен сөйлеп алайыншы, Нұржан. Бітіп қалады екенсіз просто, айта алмай қалды. Жарнама деген сияқты болып тұр ғой. Бұл кісі сол кезде сен әрекетін жасауың керек еді. Еркексің ғой, ез емессің ғой. Мен саған негізінде сенетін жігіттердің бірісің ғой Нұржан, бірақ сен әрекеттен қалып жатсың, сен сөзбен жақсы сөйлейсің, но әрекетпен істеу керек. Бірақ енді мына жерде үштікке түсіп, өзің бір андай дұрыс емес бір оғаттылық көрсетіп жатсың да Нұржан. Халық та оны көріп тұр. Дұрыс айтасың, дұрыс айтып жатыр негізі. Барлығын дұрыс айтып жатыр. Бірақ менің танысып тоқтағаннан кейін де менің сезімім бар екенін білдің ғой сен. Сен соны біле тұра істедің ғой үстіне. Сол нәрсені. Ел алдында бұл кісілер сіздердің таныстықтарыңыз тоқтады, содан кейін барып Абылайхан әрекеттер. Бірақ Абылай біледі ғой менің сезім әлде де бар екендігін оған. Мен қайдан білем деген сұрақ қой. Бұл жерде мен тоқтағанын қайдан білдім? Өйткені бұл кісі осы жерде отырып қалай сөз берді? Ринат, егер де мен осы жерде қайттан жұптыққа или сезімді білдірсем Ақеркеге. Мен пакетке алдыртып адым Ринаттікін. Мен бетіме жағамын жақында, болды. Соны жаққанын көрсет, сол кезде көзіміз жетеді да сен сезім бар екен. Мен дастаппен алдыртып адым уже. Сөзбен, Нұржан, үйтіп тілім ұзын деп сөйлей берудің қажеті жоқ, іспен істеп. Сөйлесей сенде де бар ғой. Тыңдап сөйлей. Бұра берсей сенде де бар ғой тіл. Нұржан. Балауса ханым, мен мына жерде бір андай бір мықты сөз
айтатын адамның бір жақсы сөзін көрген жоқпын да мына жерде ше. Бұл жерде бір өзінің бір ұялмайсың ба деймін да Нұржан. В общем 90 ауыз сөздің тобықтай түйіні уақыт көрсетеді десей болды ғой. Осы әдемі сөз. Саған ұят емес па Нұржан бұлай істеп жатқаның? Мен ұялмаймын. Сенің бір жеке меншігің емес қой бұл кісі. Дұрыс па? Не дейді? Жеке меншігің емес қой. Жеке меншігім дедім. Сен өзің жеке меншік затың сияқты қарайсың бұл кісіге. Айтқан сөзіңді мен естимін ғой. Әңгімеміз өте майда болып баратыр. Жігіттер, сөздеріңізді бөлейін. Нақты сұрақ Ақеркеге күресемін деп отыр. Күресуіне сіз мүмкіндік бересіз ба? Баласаған бұл жерде қыз айта береді. Қыз таныстықтағы жігіті болған екен, міндетті түрде бермейді. Ақеркенің де позициясы болу керек қой. Балауса ханым, дәл осылай күрессе, олай лучше күресудің қажет жоқ. Арамыздағы сыйластық та қалмайды. Басқаша түрмен күресемін. Басқаша қалай күреседі, оның барлығын ертең айтып берерсіз. Жігіттер, сөздеріңізді бөлейін. Құрметті көрермен, бізде уақыт шектеулі, уақыт аяқталып қалды. Ертең енді біз Абылайхан